сол күнде ерінбеж атық жасап жатқандарыңды қарашы. А, ой, мен сіздерге бұларды таныстыра кетейін. Бұл менің көршілерім, әрі туысқандарым. Айтқандай мен өзім таныстыра кетейін. Мен анау жақтамын. А, міне мыналарды. Ой, мыналарға қарап тұрған менмін. Мен есім Самрат. Жандағы інілерім Алинор, Дарын және қарындасым Сезім. Туф, бір сағат болды, бұлар әлі жүрісіп жатыр. Шаршамайды екен, да? Оларға қарап тұрып, мен сасып кеттім. Болды осылай ендіп, қара тұра береміз ба? Жүріндеріге. Тоқташы, тағы кішкене қарай тұрайық. Мыналары жаттығу жүрісіп жатқанын біздің мама көрмесін. Көрсе не болады? Той, мам, осы жаңбыр жауып тұрған жасамай қойшы жаттығуды. Спорт денсаулық кепілі. Спорт қарға да, жаңбырға да қарамайды, жасаймыз. Туф, мама, әркім өз қалауымен жасайды ғой, біздің оларға не қатысымыз бар? Күніге енді таңертең осылай жаттығу жасайсыңдар. Егер жаттығу жасамайды екенсіңдер, мектепке барарда ақша бермей қоямыз. Күнделікті таңертең Алихандарға ұқсап жаттығу жасаймыз. 1 2 1 2 1 2 Я-я-я, шықтым-шықтым, ойымда бар. Серк, келдің ба? Қалашылай. Серк, сен шақырған себебім. Бүгін қайын жұртта той бар. Соған жеңгенің көмізді жақсылап тұрып, апарып ақ қойды. Мен саған бензин құйып берем. Ағауын жаңа телефонды айта санбадыңыз ба? Мен білесі қой жұмыс басты адам. Мына жақтан басты қайта-қайта хабарласып жатыр. Комиссия келеді деп отыр. Енді мен сені бауырым, інім деп шақырып отырмын ғой. Осындай да бауырлығын көрсетпегенде қашан көрсетесің енді? Енді аға жұмыс басты адам ғой, білесіз ғой. Осы бастық звондап отыр. Жаңа маған беретін ақшаңызды сол таксиге берсеңіз, апарып тастайды. Ренжімеңізші. Келесі жолға, өтініш, ренжімеңізші. Інім. Ал не болды әні? Кәні бауырым, бауырым дегендерің осы ма? Өмірімен төркінімде той болса сөйтесіңдер. Айттым мен саған бір машина ал деп. Кредитке болса да аламыз бір машина. Өлетін жерде емеспіз. Не болды әні? Бауырың дегенің осы ма? Бір сөзің жүрмеді бауырыңа. Әр үйде бір-бір машина болу керек. Сәлеметсіз бе? Саламатсың ба? Сәлем, Ерік, мен кезекке хабарласып тіркеліп қойғанмын. Бірінші болып маған кезек бере салыңыз. Қалай сен біріншісің? Мен хабарласып звондап айтып қойғанмын. Көріп жүріңізші, мен бірінші болайын. Қазір базадан көріп жүрейін. Күте тұрыңыз. Хасенова деген кезекке тіркеліп қойған Хасенова деген кім? Мен Хасенова. Мен Хасенова бірінші болып жазылғанмын. Талонды маған бере салыңыз. Мен біріншімін. Бірінші болсаң да, үшінші болсаң да, мен кіремін. Себебі мен бұл әулеттің үлкенінде тұрмысқа шыққанмын. Менің жолым үлкен. Ойпырмай ай, жеңеше, біріншіге тұрмысқа шықтым деп барлық жерде бірінші боласыз ба? Бүгін мен біріншімін. Мен тіркелгенмін. Маған беріңіз талонды. Жоқ, мен кіремін. Мен кіремін. Тарт қолыңды. Бұл мен оқитын кітап. Ойпырмай. Не үшін сен ғана оқыт екенсің? Мен не оқимын? Онсыз да кітапты мен бірінші оқимын. Сондықтан тарт жаңа сас қолыңды. Ха, сен қашан бері кітап оқитын боламсың? Бәрібір бұл кітапты оқығанмен түсінбейсің. Не білсең, мен Кристиан Андерсонның барлық ертегілерін оқығанмын. Ендеше бар да сол ертегілерімді оқи бер. Ал мынаны маған ал. Қалдырмаймын, мен бірінші оқимын. Варотаға сен тұр. Не үшін мен тұруым керек? Керек болса өзің тұр. Менің папам сенің папаңнан үлкен. Сол үшін сен тұрасың. Ал мен папам айлығы одан да көп. Сол үшін сен тұрасың. Оттаған екенсің. Менің папамның айлығы көп. Ал менікі одан да көп. Екеуіне қарап тұрсыңдар. Ақымақ, сен кесірінен гол өткіздік. Жоқ, сенің кесірінен. Ей, сүйкең маған шеш сусын ойнау. Сен бір топтап біз сүйкең қанда бардың. Сәбит аға, темір тұлпарыңыз құтты болсын. А, рахмет, рахмет. Қанша қалдыңыздар? 5 миллион. 8 миллионға қолма қол алдық, мәліш қалдық. А, менің атымнан көрімдік сіздерге. Көрімді. Ертең айтып жүрер ер. Жоқ, құтты болсын. Құтты болсын. Ертең үйде кешке таман құдай тамаққа өтіңдер. Болды, жеңге. Сіз айтсаңыз өтеміз ғой. Жақсы.
Сәлем, супер көрермен. Енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін ата-анаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше. Айттым ғой, біздің папаның айлығы көп. Сондықтан біз жаңа машина алдық. Ал сендер алмадыңдар. Бәрібір біздің машина мықты. Есесіне біздің машина жап-жаңа, ал сендердікі ескі. Біз де жақында жап-жаңа машина аламыз. Қашан? Келесі ғасырда ма? Күліңдер, күліп алыңдар. Жақын күнде біз де сендердікінен де қымбатырақ машина аламыз. Ой, күлкім бір жылы. Болды, мақтана бермеңдерші. Көре алмай жатсыңдар ма? Сен не деп тұрсың? Ей, жіберіңдер, тарт қолдарыңды. Әйтпесе мамаларына айтып беремін. Дейсіңдер? А, шаларың ішіндер. Айтпақшы, жаңа көшеде сендер не үшін дарындармен сөйлесіп тұрсыңдар? Мен сендерге оларға жолама деген жоқпын ба? Олар өздері шақырып алды емес пе? Не болып шақырса? Шақырса бармаңдар, жоламаңдар. Папа өздері ғой енді біздің қасымызға келіп, машиналармен мақтанып бастаған. Одан әр мақтанбасы. 8 миллион қалдық деп қойды сол машиналар. Қайдағы? 3-4 миллион тұратын нәрсе ғой. Ай, қойшы. Тыныш отырсың сен де. Сен бағана байқамадың ба олар бізге? Мен сенбей қараған. Көз қарастарынан көрініп тұр ғой. Қашан? Бағана бізді мен сенбей көзбен шығарып салды ғой бұндай машина қайдан сендерге деп. Сен байқамадың ба сол? Қойшы, қай қайдан айтпай. Қайдағын айта бермейін деп. Ескі машинамен қашан жүреміз? Аламыз бізде машина. Қайтесің жаңа машина? Әйтеуір шүкір, қазіргі машинамыз жаман емес, жақсы. Барам деген жерге барып жатырмыз. Жолда қалдырып жатқан жоқ. Одан артық не керек бізге? Ойбой, қанша жыл болды бұл машинаңа ескірді ғой. Басталды. Қандай ақша қалмақсың оны? Несиеге аламыз. Несі бар? Сенің атыңа ма? Жоғай, сенің атыңа аламыз. Менің атымда шуба бар ғой. Құдай жеткізеді, төлеп тастаймыз. Қойшы, керек емес. Сосын, папа, олардың балдары біздің машинаны ескі деп мазақтады. Төрт миллион машинасын, немеге 8 миллион деп тұрсың? Көрмейсің бе қалай қарағандарын машинаға? Көре алмайды. Іштері күйіп өліп бара жатыр. Тіпті ана бала шағасына дейін көре алмайды ғой. Ертең адыраспанда машинаны адыраспандамасам көз тиіп кетер тап құрсын. Жарайды, жарайды. Иә, бағана балалары да бізге көре алмай машина онша емес деді. Қайсысы айтты? Алихан айтты. Алихан? Ох, Алихан. Ендігәр олармен бүлдіп сөйлесу шумыңдар. Түсінікті ғой. Өй, папа, өздері бастады ғой машинаны жамандап, ал біз оларға жауап қайтарып, ауыздарын жауып тастадық. Ой, жаным қызым менің, молодец. Олардың тіпті бала шағаларына дейін көре алмайды екен ше? Көре алмайды екен негізі бізді. Былай, бұдан былай ендігәрі олармен мүлдем араласпайсыңдар да, сөйлеспейсіңдер де. Түсінікті ғой. Естідіңдер ме? Әке, ана, бұл айтқандарыңыз қалай? Олар біздің ағайымыз ғой. Қалайша араласпаймыз? Оларды босқа жамандау беруге болмайды. Осы сен қақтан шыққан білгішсің, а? Бар бөлмеңе. Әжептіреу әңгіме шырқын бұзып қайта-қайта әңгімені бөліп. Баршы бөлмеңе. Бар. Сабағыңды оқы. Қазір тексеремін сені. Бірақ әке, мен рас... Бар деді, мен саған болды. Ақылшыдан қалдық, тіпті ақылшы осы білгіш. Жоқ. Кәмпиттесің ба? А? Жеңдер, шкейлер, тамақтарын ішіндер кән. Олай болмайды. Неге болмайды? Осылай істесек, жандары қалмайды ғой. Маған екеуін де айтып отқандарын алып тұрған жоқ. Онда не істейміз? Әрқайсысын жеке-жеке емес, бәрін бірдей қақпанға түсірейік. Бір оқпен үш қоян ұста десейші. Олар қоян емес, тысқан ғой. Қандай қоянға қақпан құрайын деп жатсыңдар? Ана, көрші үш қоянға. Сезім, егер Дарын айтқаны рас болып, көршілерге тиісетін болсаңдар? Жоға аға, ондай емес. Иә, мүлтікті айтып жатырмын. Қайталап айтамын, олар біздің жауымыз емес, туысқанбыз. Ұқтыңдар ма? Сенің кредитіңді енді төледім ба деген кезде. Қайтадан басқа көлік, басқа кредит.
Болды, машинаңды бөлей бермеш, сатылып кетті. Жаңасын аламыз болды жүр. Өз жақында ғана алған еді қой. Сасса енесі жақсы еді. Қайдағы жақсы? Артқы есіктер жабылмайтындай еді ғой. Сондағысы бір ақ есік қой. Артқы фарлар да жанбайтын еді ғой. Мағыл, бір есік, бір фар ғана. Артқы орындықтары. Әй, болды қойш. Сатылған машина сатылды. Басқасын аламыз болды енді. Машина алуға бара жатсыздар ма? Қандай машина аласыздар? Қандай машина алайық? Bugatti деген машина алыңызшы, әлемдегі ең қат жүретін машина. Жоқ, Lamborghini алсын, сол әдемі. Жоқ, одан да Ferrari алсын да. Неге? Өйткені Lamborghini-ға екі адам отырады ғой, ал бізде бес адам. Қуасың ба Ferrari-ге де, Lambo-ға да, Bugatti-ге де екі адам отырады ғой. Ай-я-я, айтпақша одан да басқа машина алсаңыздар. Bana bizimge sen alıp gelip koşun bölüne jişine şamandadı. Uf, neye şamandadı? Bizim maşına alığımızda işleri aşıdı, koralmadık deyip. Dağı ne etti? Onu ayıp ayıp koyayım, bırak sol kezde anaşım bölmeye kop jerdi. O jaksı bulmaptı endi? Nege sen anam menim bölüne jişine ırsıp jüredi? Bilmeyim, bir əuletin kelinleri boğandıqtan şağar. Nasıl sağan, sen tursa arsındır mı? Ben bilmedim. Ya. Сонда Алихан сәдір мен? Я, Алихан да Айзерей де Айбарды мен көршілеріміз туысқанбыз. Бәсі қатты көрсесіңдер. Ол қалай? Ұрсып, қырысып жүресіңдер. Мен сенің сәтті рәсімделгеніңмен құттықтаймын. Енді алдағы 7 жыл бойы ай сайынғы төлемді ұмытпаңыздар. Жаңа көліктеріңіз құтты болсын. Сізге де рахмет. Әрине, күйеуім жұмыс жасайды. Ай сайын уақытылы төлеп тұрамыз. Уайымдамаңыз. Жақсы, жақсы. Құтты болсын, інім. Машинең. Рахмет, рахмет. Қанша қалдыңдар машиналарыңды? Қаншаға болғанда несиеге алдық қой? 8 миллион қалдық. Қолма қол ақшамен. Иә. Құтты болсын. 8 миллион санап бердім ғой. Құтты болсын. Рахмет. Жақсы, жақсы. Жақсы, жақсы. Ха, көрдіңдер ма? Біздің машина сендердікіне мықты болып шықты. Есесіне біз бірінші машина алдық. Сендердің папаларың біздің пападан көріп алды. Әйтпесе сенде сол күйі ескі машинамен жүретін едіңдер. Өтірік, біздің папа баяғыдан бері салонына машина қарап жүрген. Я, күнде колесодан машина қарап жүр. Солай ма? Онда неге сол баяғыдан бері машина алмадыңдар? Ақша жинау керек болды. Не саған машина алу, мектептегі асханадан шай алу сияқты ма? Міне саған аргумент. Бәрібір біз бірінші болып ақша жинап машина алдық. Қайтесің бері ал? Міне сендерге контраргумент. Жоспарлау басқа, әрекет ету басқа. Айттың ғой, ұрысқаныңа дейін бір-біріңе ұқсайсыңдар. Мен сендердің ұрысып тұрғандарыңды мамаға айтып беремін қазір. Айта бер, мамаға айта бізге поддержка береді. Сымрат, одан да әжеңе айтып берсейші. Мысық! Сезім! Айзере мен домымды көрмедің бе? Білмеймін, көрмедім. Кешке әр жерге тастап кетіп, ертесін естіп іздеп жүресіңдер ғой. Бір нәрсе айтсаң, мама секілді ұрсып кететіндер не?
Сезім осыдан қарады тұр, көреміз. Сонымен үй тапсырмасына кім дайын? Өзім туралы мәліметтер. Сонымен үй тапсырмасын кім айтады? Мен бастайын, Шапай. Сезім шыға ғой тақтаға. Қалғандарымыз мұқият тыңдаймыз. Менің есімім Қасенова Сезім. Менің жақсы қасиетім жоқ. Мен өте жаман қызбын. Менің дауысым жабар. Сен сыныптасасып жүрген кім десем? Тұрсталамыз. Сезім, не жазып келгенсің? Кешіріңіз, Шапай. Yes. Эйбар, ананы көрдің бе? Тар мен арена сөйлесіп отыр. Не істейміз, кек қайтарыңыз? Қайтарайық. Қалайсың? Не болды? Біздің саған керемет ұсынысымыз бар. Біздің сөмкемізді үйге дейін апаршы, сосын қасына 2000 теңге қосып береміз. О, смело, әкел сөмкаларыңды апарып тұрсын. Одан кейін тағы да бір нәрсе бар. Сөмкемізді үйге дейін апарып барған соң мен сіздерді құрметтеймін. Братан деп екеуміздің аяғымыздан сүйеді. Кетей, қайда аяқтан сүйеді? Келіспейсің бе? Келіспей ақ қой. Басқаларын тауып алармыз. Руслан, біздің саған керемет ұсынысымыз бар. Оу, тағы да футбол ма? Жоқ, жай ғана біздің сөмкемізді үйге дейін апар, сосын 2000 теңге береміз. О, әкел, ешкімнен жоқ. Күн сайын апарып беріп отырамын. Одан кейін сөмкемізді үйге дейін апарып барғанда мен сені құрметтеймін. Братам деп екеуміздің аяғымыздан сүйесің. Фу, не айтып тұрсың? Ойлан, үстіне тағы 1000 теңге қосып береміз. Барыңдар. Келіспейсің ба? Келіспей ақ қой. Басқаларын табамыз. Ешкім сенен аянды сүймейді. Сендерге бір өтінішпен келдік. Мына сөмкені үйге дейін апарыңдаршы. Үйден не үшін апармайсыңдар? Өйткені біз үйге барсақ, мамамыз үйге кіргізіп қояды. Біз ары қарай футболға баруымыз керек. Бір көмектесіңдерші. Жоқ, жүрейік енді сендердің сөмкелеріңді арқалап. Тегін емес әрине. Онда сөмкені үйде де белгілеп беріңдер. Қашан апару керек? Дәл қазір ме? Иә, дәл қазір. Соған ма? Одан кейін 1000 теңге қосып беріп, тек қазір мына жерден шығып бара жатқанда анау балдар көздерін қысып, қолдарын бұлғап, мадақтап кетсеңдер болды. Сол ғана ма? Иә, сол ғана. Yes. Я же всех тошнил жалуй. Балалар, танс қойындар, Мұхтар ағайларың. Бүгіннен бастап сендер үйде білім аласыңдар. Мектепте емес, сендерге Мұхтар ағайларың сабақ беретін болады. Сәлеметсіздер ме, балалар? Қалай сонда? Біз енді мүлдем мектепке бармаймыз ба? Иә, үйде білім алатын боласыңдар. Бұл Европалық әдіс. Охо, мектепке бармағаныңыз жақсы екен. Сәттілік. Танысқаныма қуаныштымын, балалар. Алдағы уақытта тіл табысып кетеміз деген үміттемін. Сонымен дәптерлерімді ашыңдар, сабағымызды бастаймыз. Мүмкін емес, сенбеймін, Бәкілшін дұрыс түсінбеген шығарсың. Рас айтамын, Дарғым мен Айдынұрым аяғымды ішіді. Өз көзіңмен көрдің бе? Жоқ, бірақ мектептің барында бәрі әпір жүр. Көмек керек пе? Көмек ішіміз. Ойбай мұна, қарақтан. Қасына да ой, рахмет балалар, көп рахмет сендер. Рахмет. Уақасы жоқ аға. Бізде де мұндай жағдай көп болып тұрады. Мен сізді бұл жақтан бірінші рет көріп тұрмын. Қонаққа келдіңіз бе? Иә, солай десем де болады. Мына үйге репетитор болып келген ғой. Алехандр емес па? Солай шығар. Балалармен әлі толық таныспан. Жақсы. Рахмет балалар сендерге.
Жақсы аға, абайлап жүріңіз. Сонымен бүгінгі сабағымыздың алғашқы тақырыбы? Аға, ерекше формат деген үйде өтілетін сабақ па? Е, енді алдағы уақытта білім бағдарламасын осылай үйренесіңдер. Ахмет Байтұрсынов секілді ме? Ол қалай? Енді Ахмет Байтұрсыновта алғашқы білімін мектепте емес, ауыл молдасына жеке отырып үйренемін ғой. Дұрыс айтасың, тек ол ғана емес, қазақ тарихында аты қалған қаншама ұлы тұлғалардың барлығы дерлік ауыл молдасына қаттанып, білімге алғашқы қадамдарын жасаған. Сонда сіз молда болдыңыз ба? Тақырыптан ауытқымай сабағымызды бастайық. Ең алғашқы тақырыбымыз білімнің маңызы. Білім адамға не үшін керек? Мұнда экзистенциялық сұрақтың жауабы өте қарапайым. Білім адамның көзін ашады. Бұл жауаптың бір бөлігі ғана. Жалпы білім адамға ғаламат мүмкіндік, теңдесі күш сыйлайды. Адам осыдан 500 жыл бұрын ғана өз бақытын білімге бұрды. Нәтижесі міне көз алдарында. Аспанда ұшқан ұшақ, мініп жүрген көлігіміз, жер астында пайдаланып жатқан шикізаттың бәрі, қысқасы күнделікті тіршілігімізде қолданып жүрген техниканың барлығы білімнің арқасында пайда болды. Ағай, қазақ тілі, дүниетану, әдебиет, ғылым білімге жата ма? Енді білімді екі түрге бөлуге болады. Алғашқысы ғылым, екіншісі әдебиет. Оларды не үшін бөлу керек? Не айырмашылық бар? Ғылым адамға сыртқы әлемді, яғни өзін қоршаған дүниені бағындыруға септігін тигізеді. Ал әдебиет адамның ішкі жан дүниесін реттеуге көмектеседі. Біз туралы мектепте не айтып жүрсіңдер? Бәрі білдім, мектепте туфлик сегіз деп мандақтап жүр, сендер айттыңдар. Жаңа есімдерің құтты болсын, бірақ біз ішіне сайтқан жоқпыз мектепке. Олар сендердің істегендерін көріп қалып айтқан шығар. Немене күтіп тұрсыңдар? Өздері ғой енді бізді күлдіріп тұрған. Мұнда қазір жылатамыз. Әй, не істеп жатсыңдар? Доғар! Доғарыңдар бол, тұрыңдар орындарыңа. Дарнөл Нұр, істеп алсыңдар, қажет беремін сен екеуіңді. Самұрат, анда екеуі бәрін бастаған. Біздің мама айтпақшы, сенде секіліп туысқандарымыз болғаннан болмағаны. Немене? Біздің мама осылай айтып жүрген есіл что? Мектепте бәрі бізді туфлик сегіз деп мазақтап жүр, енді мектепте қалай жүреміз? Мама білді не үшін шақырды екен? Ал, балдар, бүгіннен бастап сендер енді мектепке бармайсыңдар. Ура! Бірақ не үшін? Енді сендерді репетитор оқытатын болады. Енді топырлаған мектепке бар оқушыларымен оқымайсыңдар. Өздерің жекеше үйде оқисыңдар. Бәрі сендердің қамдарың үшін балам. Жақсы екен, бірақ мама, неге біз көрші тосқандарымызды қайталап жүреміз? Басқа нәрсе жасайық та? Біз ешқандай да көршінің істеген істеп отқан жоқпыз. Бәрі сендер үшін балам, сендердің қамдарың үшін. Рахмет мама сізге. Мектепке бармай сабақ оқимыз дегеніміз жақсы ғой. Мен осыларын құсап неге рахмет айтпайсың сен? Сендер үшін ғой барлығы, осының барлығы сендер үшін. Рахмет. Не болды? Бізден көріп, сендер де сабақты үйде өтейін дедіңдер ма? Ойпырмая, сендерден көргеннен емес, білім алу үшін келдік. Сылтауларың тұрын қара. Батыр білген істейді, ал қорқақ. Әк, балалар, доғарыңдар болды. Сонымен, бүгінгі тақырыбымыз болашақ. Яғни, бүгінгі алған білімнің болашақтағы маңызы қандай? Бүгінгі алған білімді болашақта қалай қолданамыз? Осы сұраққа жауап табуға тырысып көреміз. Бүгінгі алған біліміміз болашақта жол табуға көмектеседі. Бүгін алған білімін ертеңгі қараңғы күніне жарқ болады. Білім алтын қазына. Білім инемен құдық қазғандай. Білекті бірді шығады, білімді мұнды шығады. Еңбек етсең ерінбей, тояды қарның тіленбей. Мұның не қатысы бар? Білмеймін, ойыма келген осы бол. Барлықтарың жауаптарыңды қабылдаймын. Енді негізгі тақырыпқа оралайық. Болашақ. Мысал, болашақта кім болғыларың келеді? Мен полиция боламын, сосын мыналарды ұстап қамаймын. Ал мен кімді боламын, полицияның өзін қамап жүремін. Ал мен прокурор боламын, сосын екеуіңді де қамап қоямын. Ал мен антикор боламын, сосын үшеуіңді де қамаймын. Тоқтаңдар, онда мен жоғарғы сот болып, әйтеуір бір-бірлерін соттай бергендерің үшін барлығымды соттаймын. Ал мен журналист болып, сендердің заңсыз жасаған әрекеттерің үшін интернетке саламда сендерді жұмыстарынан босатып жіберем. Неге майдалып кеттіңдер? Одан да бірден президент боламын деп саламдыңдар ма? Әй, Алинұр, сен неге мені қамайсың? Одан да аналарды қамамайсың ба? Мен сенің бауырың емесің бе? Мамаға айтып беремін мен сені.
Ой, бен сен екеуіңді өтірік қалам. Сосын сен сайып алам ғой. Система сондай ғой. Мен кенбу болып тұрғанда, ішкім түрмеден шыға алмайды. Кенбу прокурорды ұстай алмайды. Қажет болса, ұстай алады. Сен араласпа. Мен емес, сен араласпа. Ұғарындар болды. Құрметті заң қызметкерлер, өз аралығында қырыла бермей халыққа да назар аударып қойсаңдаршы. 10 минут үзіліс. Бар демалып қайтыңдар. Негізінде біз бәріміз бір атаның балдарымыз, яғни туысқанбыз. Және бір-бірлерімен көрісіңдер. Бірақ сонда да тату емес. Басында тату едік. Кенен мамам мен жеңгем болмақшын әрсінен қырсып қалды. Соның кесірінен папам мен ағам бәрі қырсып қалды. Ол жай ғана болмашырсаңыз, білді екі әулеттің бақталасына себепші болған оқиға. Иә, екі жақ күн сайын жамандап жарысып отырады. Ал менің қалауым бәріміз өзге отбасылар сияқты тату өмір сүру. Сен маған жақсы сөз алдың. Балалармен бір жерге баруымыз керек. Мынау балаларды көрдіңдер ме? Иә, не болды? Олар да сендер секілді бауырлар. Бірақ олардың сендерден айырмашылығы тура сендер секілді ұрысып қырылыспай тату өмір сүруде. Мен маған танымайтын балаларды неше көрсеттім? Сол танымайтын балалар сендерге үлгі болу керек. Солардан үлгі алып сендер де осылар тура солар секілді тату өмір сүрулерің керек. Ал біз әрқашан ұрысып жүреміз ба? Ағай, егер мыналар жақсы болғанда біз мүлдем ұрыспаушы едік. Ойпырмай, сен не өзіңді жақсымын деп тұрсың ба? Тоқтатыңдар болды. Сендер туған болмаса да туысқан бауырсыңдар. Сондықтан анау балалар секілді тату өмір сүрулерің керек. Мен мыналармен ешқашан тату болмаспын. Дарын, мыналар аналар емес, туысқаным бауырым деп айт. Мен бағана не үшін болашақ жайында айттым? Сендердің бүгінгі алған нәрселерің болашаққа тікелей әсер етеді. Бүгін білім алсаңдар, ертең жемісін көресіңдер. Міне енді осы жамандықтың болашақта зардабын тартасыңдар. Бұл кішкентай балалық шақтағы ұрыс ертең өсе-өсе үлкен өшпенділікке айналады. Сосын сендер бір-бірлеріңмен бауыр бола тұра бір-бірлеріңмен араласпай кетесіңдер. Ал жер бетіндегі ең жаман нәрсе бір қаны бір бауырлардың бір-бірімен араласпай арақатынастарының үзіліп кетуі. Бірақ ағай, негізі біз емес, мамаларымыз ұрысып қалған. Иә, бәрі үлкендер бастап. Немене енді үлкендер ұрысса, сендер де ұрысып жүре бересіңдер ме? Келіспеушілік, ұрыс деген ол кез келген жерде болады. Ең бастысы сол келіспеушілік ұрыстардан кейін бір-бірлеріңмен татулықты сақтау. Міне, адамды адам ететін қасиет осы. Ара қатынасы бұзылған үлкендерді татуластырып көруге тырысыңдар ма? Сендер де кішкентай кезінде менде тап осындай жағдай болған. Мен де бауырлармен ұрысып қырылысып жүре бердім. Ол ұрысқа мүлде мән бермедім де. Онан кейін ұрысымыз үлкен өшпенділікке айналып, бір-біріміздің ара қатынасымыз бұзылып, бет көрсіп кетті. Ал енді сол бауырларымды сағынамын. Менің бар қалайтыным, менің қателігімді қайталамаңдаршы. Кешегі ағайдың айтқан сөзі әлі есімнен шықпай қойды. Негізінде ағай дұрыс айтты, олар біздің туған болмаса да туысқан бауырларымыз емес пе? Иә, олар біздің бауырларымыз, бірақ Дарын екеуміздің мектепте сүрсілес үйгіт деп адырақтап жүр. Тап қазір осы екеуі келіп алдымызға кешірім сұрағанда. Бәрі жақсы ма? Еш жерлерін ауыртпаған жақсыңдар ма? Рахмет, рахмет. Бәрі жақсы. Қазір жинап аламыз. Заттарың ауыр екен. Бізге айтпадыңдар ма? Көмектесер едік. Ойнап тұрсың ба? Жоқ, несіне ойнаймыз? Жүн туралы оның әңгіме. Мен папамның қызымын. Мектебі оқығанда мен сенің көргенде ұнатамын. Және сен өте жақсы бауырсың. Өткен жолы қателігім үшін сені кешіріп сұраймын. Сені мен кешіршім. Мен саған қақпан құрғаным дұрыс болмады. Енді саған шама жазуға көмектесемін. Тағы да рахмет сендерге. Енді сендерге көмек керек болса айтыңдар, біз де көмектесеміз. Әрине айтамыз ғой. О, міне енді дұрыс болды. Дос болайық. Ағайдың қателігін жасамайық та, келісесіңдер ме? Мен осыны баяғыдан бері айтқым келген. Ой, қойшы, бір нәрсе айтсақ та осылай айтып кетеді екенсің. Енді ойыма келген сөз осы болды ғой. Мен келісемін, дәл осылай бір-бірімізге көмектесетін дос болайық.
Жеңеше, сәлем бердік. Қалайсыздар? Не үшін шақырдыңыз? Тағы да балаларың бұзық, сенің балаларың бәрін бастайды деп жала жабу үшін шақырдыңыз ба? Ә, көрген көршілер бар. Бәленің бәрін сенің балаларың бастайды, ұрыстың бәрін. Қайдағы жеңеше, сіздің балаларыңыз бастайды барлығын, үлкендігін көрсетеді, басынады мен балаларымды. Ай, сенің ана екі балаңнан шығады бәленің бәрі. Менің балаларым қой аузына шөп алмайды. Бұзық сенің балаларың. Ойбай, жеңеше, сіздің балаларыңыз үлкендігін көрсетіп, мен балаларымды басынады да жүреді үнемі. Жүр, сұраш кеше төбелесі болған адамдардан. Дарын, Алинұр! Сендермен қоса бізде татуластық. Енді мамаларды татуластырайық. Алинұр, Дарын, кешегі төбелесті кім бастады? Мам, сіздер танысып қалдыңыздар ма? Иә, мама, Гүлнар жеңше, енді сіздер де татуласыңыздаршы, өтініш. Әйтпесе сіздің ұрыстарыңыздың зияны бізге тиеді. Біз бәріміз бауырмыз. Бізге ұрысуға болмайды. Өткені бауыр деген ең жақын адам. Ал біз бауырларымызбен тату дос болуымыз керек. Ағайдың қателігін жасамайықшы. Кімнің қателігі дейсіңдер? Оған мән бермеңіз, ең бастысы бақталыстықты тоқтатайық. Сен бала өз қақтан шыққан ақылшысына? Өтініш, татуласыңдаршы! Кәнің дей ма? Я, дәл осылай өтініш жасап едік, мамаларымыз жылап жүрейін деді. Көп түкірсе күл болады деген мақалдың мағынасын осы кезде түсіндім. Мәме, басына сендермен ұсып, сосын тал-тал ұсып, келіп кетті. Я, тағы да өтініш жасап, пультовый вертолет алайықшы. Неге? Маған вертолет керек емес? Ал маған керек. Қой болды, жүруге мамалар тағы да ұрсып кетер. Кетем деген қалай, балалардың білім не болады? Маған мектептен көптеген ұсыныстар түсіп жатыр. Сондықтан осында шешім қабылдадым. Сіздер де балаларыңызды елден ерекше қылмай мектепте оқытыңыздар. Не дегенмен де бала әлеуметтік ортада өмір сүру керек. Сонда оның дамуы дұрыс болады. Жаңа форматтағы білім алушы ол не болды? Ол жай ғана жарнама ғой, оған сене бермеңіздер. Бір жағынан балаларыңыздың потенциалы жақсы. Оның үстіне баланың қандай форматта білім алған маңызды емес, сол білімді бойына сіңіруі. Сау болыңыздар. Балаларыңызға ең маңызды білімді бердім деп ойлаймын. Ой, бұрмаған осы ортадағы мектепте оқыдық қой, қарапайым ғой ба? Ондай нәрсе жоқ еді ғой. Иә, мемлекеттік мектепке жетпейді бәрібір. Уақыттар зулап жорғадай, көшеде қалған жолдар ай, кешегі бұзық бозбалай, әке болған ай. Балалық шаққа шегінсек, ғашық боп қайда келушек. Кешегі сұлу қарындас, бүгін келіншек. Ол кезде тойыры сәттеді, ауылда, ауылда. Күшін заңы қастеді. Сәлем, супер көрермен! Енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін атанаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше.